Тергеу абақтысындағы жаппай тәртіпсіздік осы жылғы шілденің 11-де болды. Ол кезде жазасын өтеушілер түрмедегі жағдай адам төзгісіз. Бізді ұрып соғып жатыр деп жаппай бүлікке шығып, колония тәртібін жұмсартуды талап еткен еді. Түрме әкімшілігіне бағынбай қарсылық көрсетіп, бір қатары өз денелерін зақымдады. Түзету мекемесінің басшылығы арнайы операция жариялап, бүлікшілерді әрең басты. Шілденің 12-сінде бұл оқиғаға қатысты қылмыстық іс қозғалып, 3 ай бойына тергелді. Енді бүгін сол бүлікті ұйымдастырды деп айыпталып отырған 3 жігітке қатысты сот отырысы басталды. Сотталушылардың бірінің заңды өкілі істің шикі тұстары көп, шын мәнінде бүлікті бастаған басқалар дейді. В материалах уголовного дела четко и ясно выявлены соучастники данного бунта. Қылмыстық істің материалында бүлікке қатысқандардың аты жөндері анық көрсетілген, алайда олар белгісіз себептермен істен шеттетіліп отыр. Олар түрме қызметкерлерін ұрып соққандығы туралы арыздарын қайтарып алған, ешқандай наразылығымыз жоқ деп. Ал осы үшеу арыздарын алмаған, сондықтан олар қылмыскер ретінде танылып отыр. Прокурорлық анықтамада көрсетілгендей, сол күні түрмедегі толқулар кезінде 20 жазасын өтеуші ұрып соғылған. Бүлікшілер түзету мекемесінің дүние мүлкін сындырып, материалдық залал келтірген, ал бүлікті ұйымдастырған 4 адамның аты жөні аталды. Оның біреуі ғана жауапқа тартылуда. Ауызекі сөйлесу кезінде қанапен түзету мекемесі бастығының міндетін орындаушы Басаровтан түрмешінде ем неркін жүріп тұруға, туысқандарымен еш шектеусіз кездесуге, ұялы телефонды қолдануға рұқсат етуді талап еткен. Бұл талаптар заңға қайшы болғандықтан орындалмайды туралы жауап алған. Бүлік содан басталған. Мемлекеттік айыптаушы ұсталған 3 жігітке Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 360-шы бабы 3-ші тармағында көзделген, яғни қылмыстық атқару әкімшілігінің заңды талаптарына бағынбау бабы бойынша айып тақты. Бүгін бірінші отырыста сотталушылардың бірі түрме қызметкерлері тарапынан қысым жасалатынын айтып шағымданды. Менің ісіме қатысты куәгер ретінде алынған түрме қызметкерлерінен мені аластатуын сұраймын. Олар мені кемсітіп, қорлауда, қайта-қайта ұялы телефонға түсіріп, кекетіп, мұқатады. Қазір мен аса қауіп қылмыскерлерге арналған камераға ауыстырылдым. Бұл жер салқын, әрісіз. Олар маған психологиялық қысым көрсетіп жатыр. Бұлай жалғаса берсе, өз-өзіме қол салуым мүмкін. Бүлікшілерге қатысты процесс жалғасады. Сот куәгерлер мен тергеушілерден жауап алуы тиіс. Гүлвира Сейтенова, Жасан Жұбай, Тәулік.